Сәлеметсіздер ме балалар, бүгін сіздермен қазақ тілі 1-ші бөлім 3-ші сынып 24-ші сабақты өтетін боламыз. Сабақта барлық жауаптар бар, сондықтан сабақты мұқият қарап отырыңыздар. Так, бізде берілген тапсырма 24-ші тапсырма 20-ші мәтінді оқы. Велосипед сөзі желаяқ деген ұғымды білдіреді. Оның түрлері көп. Автомобильдің жүк салғышына сыйып кететін шағын немесе жиналмалы велосипедтер бар. Оларды жолаушылар өзімен бірге трамвай, автобусқа алып кіре береді. Велосипед қоршаған ортаға қауіпті емес. Велосипед тебу аяқ бұлшық еттерін жаттықтырып, сені шымыр қылады. Сондықтан оны басты көлігінің ретінде таңдауың экологияның жақсаруына қосқан үлесің болып саналады. Бізде астында сұрақтарға жауап берейік. Мәтін не туралы? Мәтін бізде велосипед туралы. Мәтін мазмұны бойынша сұрақтар құрастырыңдар. Менде велосипед бар. Мен оны далаға тебемін. Маған велосипед тепкен ұнайды. Енді біз ережені оқиық. В ұяңдаусыз дыбыс. Ол сөздің барлық буынында келе береді. Вагон, автобус, паровоз, Аскаров деген сияқты. Ендеше келесі 21-ші тапсырманы қарайық. Келесі 21-ші тапсырмада мәтіннен В әрпі бар сөздерді теріп жаз, оларға дыбыстық талдау жаса делінген. Бізде 20-ші тапсырмадағы оқыған мәтін ішіндегі велосипед, автомобиль, трамвай, автобус сөздерінде В әріптері бар. Келесі 22-ші тапсырма көп нүктенің орнына тиісті әріптерді қойып, сөйлемдерді көшіріп жаз делінген. Бірінші, мен мектепке автобуспен барамын. В әрпін қоясыздар. Қыздар волейбол ойнады. Б әрпі, ұлдар футбол ойнады. Б әрпі, олар вальс биледі. В әрпін дәрменікіндей қылып көшіріп жазып аласыздар. Ал келесі бізде шығармашылық үзіліс. 23-ші тапсырма ойлан тап. Жоғарыдағы берілген велосипед суретіндегі үш пен дөңгелек санын анықтам. Велосипед суретіндегі тірек сөздермен сипаттау мәтінін құрастыр делінген. Бізде жоғарыда көрсетілгендей велосипедтің суреті берілген. Соның жаңағы дөңгелек саны 4, ал үш бұрыш саны 22. Ал балалар, осымен сабақ аяқталды. Келесі сабақтарда кездескенше сау болыңыздар.